Қаз минерал стобы Павлодардың теміржол вокзалын қайта жаңғыртты. Қала үшін маңызды нысан жаңа келбетке ие болды. Сырты жаңарып, жылыту және жарықтандыру жүйесі толық ауыстырылған. Мүгедектігі бар адам үшін екі лифт пен пандустар орнатылды. Жалпы теміржол вокзалының іргесі 1981 жылы қаланған. Содан бері кең ауқымды жөндеу алғаш рет жүргізіліп отыр. Қаланың көркем жерлері, әне мешітіміз біздің қандай тамаша. Сондықтан да осының бәріне галереге қолып қойған. Павлодарға келген жолаушылар дәл осы галерея арқылы өтеді. Рамазан Керімбаев 40 жыл бұрын теміржол вокзалының құрылысына атсалысқан. Содан бері көп нәрсе өзгермепті. Қазминерал стобы қомақты қаржы бөлгеннен кейін заман талабына сай қайта жаңғырды. Мен теміржол вокзалының жаңарғанына өте қуаныштымын. Біз құны 1,5 миллиард теңгеден асатын бұл жобаны қуана қолдадық. Қала тұрғындары мен қонақтары вокзалдың жаңа келбеті мен жайлылығын жоғары бағалайды. Ал бұл нысан көптеген жылдар бойы елге қызмет етері хақ. Кең ауқымды жөндеу жұмыстары теміржол вокзалын толық қамтыған. Инженерлік желілер, ақпараттық тақта мен анықтамалы орындары, күту залы мен демалыс аймақтары жаңартылды. Тамақтану орны қайта жабдықталып, вокзалға іргелес аумақ абаттандырылған. Кіргенде де көзге түсті, жақсы, әдемі іші, жылы болып тұр. Ремонт жақсы істеді, бұл керемет. Павлодардың теміржол вокзалының 100 жылдық тарихы бар. Пойыздар 9 бағыт бойынша қатынайды. Вокзал қызметін күніне 1,5 мыңдай адам пайдаланады. Қазминерал стобы өңір тұрғындарының өмір сүру сапасын арттыруға бағытталған бірқатар әлеуметтік жобаларға қолдау көрсетуде. Бұл вокзал 40 жылдай мынандай күрделі жөндеуді көрмеген. Әрине, вокзалына әр қаланың жаңағы келбеті, келген адамдардың, қонақтардың жайлығына әсер етеді. Бұл вокзалдың жөндеуі Казминерал Қосшыкөл өнеркәсібінің жеке қаражатына істелінген. Бұл демеуші ретінде берілген қаражат. Екібастұздағы балалар шығармашылық орталығының құрылысына да Казминерал стобы өз үлесін қосады. Компания көрші Абай облысында да бірқатар әлеуметтік жобаларды қолға алған. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, хабар Павлодардан.